Аса құрметті көрермен, бүгін бейсенбі шатыс басында сағат 14:25 тікелей эфирде Шаңырақ бағдарламасы, оның тізгіншілері біз, мен Мысқын Нартай, Әкем Атаралбай және менің әріптесім Мейрамгүл Мәдәлі. Енді бүгін біз отбасылы бағдарламамыз, сондықтан ананың денсаулығы періштенің дүниеге әкелгеннен кейін, одан кейін қырықтан шығарғанша баланың денсаулығы, күтімі, басқа, соның барлығын тілге тиек етеміз. Иә, дұрыс айтасың Нартай, арма ардақты көрермен. Ана мен баланың күтімі расында да маңызды тақырып, біз мән бере бермеуіміз мүмкін, бірақ босанған аналардың 10-15%-ында кәдімгідей бір депрессия, психоз сияқты аурулар тіркеліп жататын көрінеді. Мамандар бұған енді әйелдерді кінәлауға болмайды деп жатады. Сонда да қандай себептерге байланысты жас босанған аналарда науқас кездеседі? Кімді кінәлау керек дейді сонда? Талқылаймыз біз бүгін. Енді дәл осы мәселені біз бүгін талқылайтын боламыз. Алдымен студиямызға кез келген жағдайда, оның ішінде жаңағы әртүрлі жағдайда баланы дүниеге әкелу мүмкін ғой аналар, табиғи жағдайда дейміз, немесе жаңа кесір тілігі дейміз. Кез келген жағдайда әйелге 40 күн күтімі қажет дейтін ананы шақырғым келіп отыр. Жансая. Қош келдіңіз Жансая студиямызға. Көрлетіңіз. Көрлетіңіз. Қош келдіңіз, жайғасыңыз. Өпеңіздің бауы берік болсын. Қанша болды қазір жасы? Иә. Үлкен ғой балалар? Үлкен уже, мектеп оқиды екеуде. Иә, иә. Кішкентайдың жасы нешеде? Кішкентайдың жасы 6-да, 1-ші класта. Енді білесіз, иә, бұрынғы уақыттары, ата-анам әсіресе әжелер көп мән берген, енелері дейміз енді ол уақытта. Келіндерінің күтіміне қатты мән берген, себебі келіннің күтімі босанғаннан кейін ол баланың денсаулығына тікелей әсер етеді деп айтқан. Ал енді сіз қазіргі заманның жағдайында қалай күтіндіңіз? Енді мен оңтүстікте есіл тұрмын. Оңтүстіктің қызы болғандықтан, оңтүстіктің келіні болғандықтан, енді бізде ол бүткіл ырым, салт-дәстүр бәрі жөн жоралғысымен, рет-ретімен болды. Жаңа қырқынан шығару, қалжалау, және де бесікке салу тойын өткіздік, сол сияқты бәрі рет-ретімен, бәрі өткізілді. Негізі қаланың жағдайында күтіну деген оңай ғой. Суыққа шықпайсыз, солай ғой? Үйден шықпайсыз, 40 күн отырдыңыз, солай ма? 40 күн, иә, әрине отырдым, 40 күн күтіндім. Енді жоқ, мен енді осы жақта Астанада тіркеуде тұрдым, бірінші баламен. Сосын енді босану уақыты келген кезде Тараз қаласына барып, сол жақта ата-енемнің қолында босандым. Маған ешқандай қиындық болған жоқ, өйткені енем қасымда болды. Телефонмен анам арқылы жаңағы ақылдарын айтып отырып, хабарласып айтып отырды. Сондықтан енді кезінде ана әжелеріміз айтады ғой енді, жаңағы 40 күн ішінде балаға да анаға да күтім керек деп. Өйткені бала дәлсіз, ана дәлсіз бірінші кезде. Ер азаматтардың өздері міндетіміз бар ғой, баламыз аман есе дүниеге келгеннен кейін перзентханадан шығып үйге келгесін бір қойды құлағынан ұстап сүйреп келеміз, қан шығарамыз, қалжа береміз деп жатамыз. Енді сіз қалада тұрдыңыз ғой, енді қалалықсыз ғой. Қалжа жедіңіз бе, әлде дүкеннен килограмды сатып алып жедіңіз бе? Жоқ, кәдімгідей жаңағы ауылды жерден сойдырып алып келді, қалжаландым. Бүткіл күтімнің бәрі, жағдайым жасалынды, баланың да күтімі, жағдайы жасалынды. Енді қалжаланғаннан кейін бірінші жаңағы жас малдың етін сойып, ырымдар бар ғой жақсы, жаңағы малдың мойнын келінге мүжітеді ғой, оның бәрі болды. Баланың мойны қатсын деп қойды. Иә, баланың мойны қатсын, буыны кезбексін деген сияқты, оның бәрі болды. Және енем ылғида жаңағы құнарлы тағамдар жасап берді. Тары көже дейді біз жақта, например, тарының бүткіл жаңағы маңыздылығын сүтке қайнатып солай берді. Біреулер тары көже же деп жатады, біреулер сүт көже деп жатады, біреулер құрт көже істеп ішеді. Ондай да бар, иә. Сіздер жақта тары көже. Тары көже. Сізден осы суық алдыңызға айтып келдіңіз ғой енді. Жақсы, біздің студиямызда апаларымыз отыр екен. Апа, сәлеметсіз бе? Жасыңыз қанша да енді? Қыздың жасы сұрамайды, мен сіздікін сұрап қойдым. 73-те. 73-те ма жасыңыз? Енді апа, мынадай сауал қойғым келіп тұр. Қалжа деп отырмыз ғой, иә. Қалжа деп жатырмыз енді. Қазақта құрбандыққа ол құрбандыққа шалатын малдың өзінің талаптары бар, иә. Құлағына ен салынбаған болу керек, ала болмау керек, ауру болмау керек дейміз. Ал енді мына қалжаға таңдалып алынатын малға да қойылатын шарттар бар ма сондай? Әрине, енді ол өзі
аман есен келіні босанғаннан кейін шешесі болсын, енесі болсын, оны жақсылап күтімге алады. Қалжа береді сол күні. Сол орауда отырған келінге асықшылығын арнай тартып, ұсақтап турап, артынан сорпа беріп, қалжалайды. Оның себебі енді баланың, жаңағы ананың да, баланың да ананың сүті шықсын. Ананың 12 мүшесі енді қатайып, белі қатайсын деп деген мақсатпенен 6-7 күн орауда отырғызып, қалжалап отырады. Енді сол қалжаға таңдалатын малдың қандай ерекшелігі болу керек? Қандай талап қойылатын мал? Ден сау мал болу керек, ұрғашы мал болу керек. Сондай талап. Жас мал, ауру емес мал? Жоқ, әрине. Жас мал. Зейнеп Ахметова апамыз айтады, келін босанған кезде дейді, иә? Мықты және жұмсақ матамен келінің белін ойап, байлап қою керек дейді, иә? Қазіргі, бірақ сіздердің кездеріңізде сондай болды ғой, апа, иә? Болды, болды. Бізге дейінде болды. Біз енді 52 жылдан асты ғой, біздің келін көп түскенімізге. Иә, бірақ қазіргі медицинада, қазіргі медицинада көбісі дәрігерлер айтып жатады. Мүлдем белді байлауға болмайды босанғаннан кейін. Керісінше, бұл жаңа кері әсерін тигізеді дейді. Гинеколог ханым келіп отыр бүгін біздің студиямызға. Сізді де әңгімеге тарта отырайықшы. Медицина мен жаңа қазақ халқының қалыптасқан, бұрыннан келе жатқан бір дәстүрінің арасында бір осындай қайшылық бар. Қайсысы дұрыс? Сәлеметсіздер ме, көрермендер. Әрине, белді буу деген бар аталарымыздан, апаларымыздан келе жатқан. Әрине, бууға болады, бірақ босанғаннан кейінгі ерте кезеңде болмайды, өйткені жатырдың көлемі үлкен. Ол өзінің деңгейіне жету үшін 8 аптада уақыт керек. Солары 8 аптада, яғни 56 күн өту керек. Ол күн аралықта жатырдың өз кішірейіп, өз көлеміне, бастапқы қалпына келеді. Ал егер біз босанғаннан кейінгі сәтте бір-екі күнде босап, байлап, тығыздап байлап қойсақ, оның төменгі қарай ығысуы мүмкін, болмаса ерте жасы келген уақыттарда төмен түсіп қалу қауіптері болады. Бұл медицинамен анықталған кәдімгі дәлелді дүние ма, әлде өйткені менің білуімше осы уақытқа дейін мысалы апаларымыз да, әжелеріміз, жеңгелеріміз бәрі босана салысымен бірден байланған. Енді өйткені іш қалып қояды ғой әйелі азаматшасында. Ол ананың жаңағы босанған ананың жаңағы құрсақта бала шыққаннан кейін ол өз қалпына келе қоймайды ғой. Сіздердің медицина тілінде болғанда қазір солай істеуге болады дейді. Бірақ бала босанғаннан кейін ақ дереу оның ішін тартып жаңағы матка төмен түсіп кетпес үшін жатыр дейміз, иә, жатыр төмен түсіп кетпес үшін, немесе ол адамның белі бекиді деген сөз бар, белін бекіту үшін жаңағы солай былай орап қояды оны. Екінші, оған суық тимейді, оның бүйрегіне, жаңағы маткасына, жатырына барлығына суық тигізбеу үшін солай оны. Көрдіңіз ғой, енді менің айтып отқаным осы, жалпы халық пен медицинаның арасында осындай бір қайшылық бар. Қайсына сенген дұрыс? Байлауға болады әрине, бірақ тығыздап байлауға болмайды. Қатты байлауға болмайды. Байлауға болмайды ғой, қатты байлауға. Сөздеріңізден бір жерден шығып отырмын, апа, мен бір нәрсе сұрай кетейінші сізден. Мынау енді айттық, қалжан айттық, жақсы. Ол енді мынау отырған осы ер азамат біздің міндетіміз, жақсы. Немесе бұрын мынау қазақта енді әрине ел болғасын бай болады, кедей болады, иә. Жағдай жоқ отбасылар жаңа байлардан, ақсүйектерден барып қалжаға мал алған көрінеді. Және мынау жалпы исі мұсылманда, исі қазақта қалжа беру деген бұл үлкен бір өте жақсы дүние, сауапты дүние болып табылады ғой енді. Жалпы осы қырқынан шығару деп жатырмыз, әйелдің күтімі деп жатырмыз, осы біздің мынау ер азаматтардың бөріктің намысы бір дейміз ғой. Біздің қандай міндетіміз бар, апа? Сіздерде міндет бар. Біздің ағамыз қалай күтті сізді? Негізі жаңағы босанған әйелдің енді бірінші күннен бастап балаға да, анаға да күтім керек. Неге деңіз? Ол 9 ай 9 күн ана көтерді. Бала болғанда ол енді жаңадан жаңа өмірге келді ғой. Келгенен кейін оның енді ана жатырдың ішінде мысалы жатқан кезіменен сыртқа шыққандағы өзінің ортасы екі бөлек. Ол кішкентай баланың, туа салған баланың сүйегі мен ниеті бірігіп бір-біріне жақсы үйлесу үшін анасының жаңағы 9 ай бала көтермек тұр ғой, 10 күн еркектер сіздер жүк көтеріп көріңіздерші, бір 10 кіл қалай болар екен. Сондықтан табиғат бермеген ғой, сондықтан 9 ай көтерген анада
денсаулығын баласына арнады. Ішіп жеген бойына, өзінің бойын емес, нәрестесіне арнап барлығын өзінің денсаулығындағы мысалы азайтты ғой. Сол үшін еркектер, мына ер адамдар. Міне бүгін әйелім босанды деп, сол күннен бастап жаңа қалжан дайындау керек. Иә, қалжан дайындап, жаңа ана әріптесім айтқандай, қалжаны жас малдың семіз еті болу керек оған. Иә, ол ананың күші, қуаты күшейген сайын жаңағы нәресте де, жаңағы омырау емген нәресте де, осы өмірге келген нәресте де сол ананың сүтімен қоректенеді ғой. Сондықтан сол еркектерге айтатынымыз, сол әйеліңізді 40 күн күтіңіз деп. Жағдайын жасаңыздар дейсіз ғой, былай айтқан кезде, иә? Иә. Ол бүгін балалы болдым, болды деуге болмайды. Ол ананың да жағдайын жасау керек. Қазіргі енді ер азаматтардың көбісі енді қалалық жағдайда, әсіресе Нартай мысалы, баланы суға түсіруге көмектеседі, иә? Көбінде. Жоқ, Нартайдың менше айтып отырғаны, жаңағындай Нартай мырзаның айтып отырғаны, ер азаматтар бала босанып дүниеге келгенде қандай сезімде болады? Жалпы қандай бір күй кешеді деген мағынада? Не істеу керек деген ойыңызға мына бір сауалды қойғым келеді мен сіздерге. Өйткені ер азаматтар өздерін жауапкершілік сезінеді, әке сезінеді, батыр сезінеді, батыл бір керемет сезінеді, сондай бір күйде болатын болар енді психологиялық тұрғыдан айтатын болсам деймін де. Жаңа апамның сөзіне қосылып атқаным ғой. Негіз сіздің сөзіңіз тура жақсы әдемі ойлап отыр. Енді сізге қоя кетейікші, мысалы, мына кісі айтып отыр ғой, жаңа босанғаннан кейін күтіндім, денсаулық жағынан ол түсінікті, иә? Ал енді психологиялық жағынан бір әйел кісілердің көбінде мысалы депрессия болады деп жатамыз, иә? Босанғаннан кейінгі уақытта бір психозға ұшырайды дейміз. Осы қаншалықты рас және психикалық тұрғыдан, психологияда бұны түсіндірмесі бар ма? Бар ғой әрине. Енді бұл жерде жалпы адам өзі сынап сияқты ғой. Адамды түсіну, жан баласын түсіну мүмкін емес бұл өмірде. Сол себепті 40 күннен кейін ол дүниеге мысалы адамнан адам шығуына емес. Дүниеге сәби әкеліп, мысалы кейбір әйел азаматшалар тоқтап кетеді. Кейбіреуі жаңағындай фигураның қазақшасы қалай болады? Түрсімбат денесі өзгеріске ұшырайды. Сол жағдайда психологиялық бір ауытқуларға ұшырауы мүмкін. Неге былай болып кетті деген сияқты, иә? Сол себепті және де бұның психологиялық тілде тағы бір айтатын болсам, адамның өзі мінез ерекшелігі төрт темпераментқа бөлінеді, иә? Мысалы, меланхолик, сангвиник, флегматик, холерик деп, соның ішінде ең активтісі флегматик пен мысалы холерик, сангвиниктер, иә? Ең мысалы жаңағындай баяуы меланхоликтер. Көп жағдайда енді мысалы жаңа сұрақ қойып отырады. Қай мінез ерекшеліктегі әйелдер ұшырап кетуі мүмкін деп. Көп жағдайда ол мысалы жаңағындай белсенді, активті жүретін сангвиниктер шығып кетуі мүмкін, немесе меланхолик, үнемі бір үндемей бір өзімен өзі өз әлемінде жүретін әйел азаматша шығып кетуі мүмкін. Бірақ енді ол адамның өзіне байланысты. Ол қайтып көрінеді ол? Ішкі жан дүниеден көрінеді ол. Шай бермей қоя ма, білмеймін, кесел ақтыра ма, не істейді ол? Енді ол жағын айта алмайды екен. Бірақ адам өзі ішкі жан дүниесіне бағыт, бағдар, контроль жасап отырса, любой ситуацияны жеңіп шығуға болатын сияқты. Сізден сұрашы, айтамын дедіңіз. Ал бағана сіңілім айтпақшы, адамнан адам шығу оңай емес, ол гормоналдық жағынан да өзгерістер өте көп ұшырау болады. Әйел түнімен балаға қарап, емізіп, ұйқысы шала болса, күндіз тірлігі қалып кетеді, оны істесе, ол демалатын өзіне уақыты жоқ. Сондықтан ол кішкене мұңаю, депрессияның өзі үш бөліктен тұрады. Мұңаю, торығу және психоз. Басында мұңаю болады, оны кейбір өзіміздің жақын адамдарымыз байқамай қалады. Ол деген жыланқыш болады, көңілі түскіш, сөз көтер алмаушылық, кішкене сондай байқалады. Тез ашуланшақ, ол кездері жай босанғаннан кейінгі белгілері ғой деп мән бермеуі мүмкін. Содан ол 10 күнге дейін созылуы мүмкін, алғашқы күннен бастап. Сосын торығу деген ол депрессияның бір түрі, яғни одан жоғары түрі. Ол неше күн болады? Ол бірнеше аптадан бірнеше жылға дейін созылуы мүмкін, дер кезінде медициналық көмек көрсетпесе. Ол кезде бағанағы ата-енесі, әпкесі, сіңілі, қарындастар көмек беру керек, күйеуі, жолдасы. Түнде балаға бір мезгіл қарап, тірлігін алып, кішкене демал, 8 сағат ұйқыны толықтыру керек әйел азаматына. Өйткені сүт қалпына келу керек, ағза орнына келу керек, буындары босап сол орнына келу керек. Иә, мен енді бүгінгі қонағымыздан сұрағым келіп отыр, сізде осындай жағдай болды ма бала босанғаннан кейін? Депрессияға ұшырау деген сияқты жағдай болса, сіздің жолдасыңыз,
сізге қандай да бір моральдық бір көмек көрсетті ма сол кезде? Ол кезде жолдасым жұмыс бабы мен Астанада болды. Менің қасымда енді жақындарым болды, ата-енем болды. Қайын сіңілім болды, сол сияқты. Бәрі көмектесті. Мен де аса айтқандай, ондай депрессияға ұшыраған жоқпын. Өйткені менің әпкелерімнің балаларын ылғи да қарап жүргендіктен, баланы кейбіреулер шошиды ғой, баланы ұстауға. Ондай нәрсе болған жоқ. Бәрі рет-ретімен осылай, кейбір аналар жаңа 40 күнде үйден шыдай алмай шығып кетіп жатады ғой, баланы жаңағы далаға шыққысы келіп жатады. Негізі оның бәрі қателік. 40 күнде үйде отырып баланы да шығармау керек, өзі де шықпау керек. Өйткені кейбір аналар, қазір жас аналар жаңағы шығады да, елпі-желпі жүреді де, жаңағы омырау бездеріне суық тигізіп алып, жаңағы баланы да емізе алмай, бала шырылдап жатады. Үйден шықпау дегенді біз былай тура мағынасында түсінбекші, далаға шығып ауа жұтуға болады шығар енді күннің жаз мезгілі болса. Енді күннің Д витаминін алмасын мысалы. Баланы шығаруға болмайды? Жылы жоқ, баланы да шығармау. 40-нан шығармау. Иә, 40. Біз шығардық мысалы. Ол ешқандай ештеңе болған жоқ балаға. Осы дұрыс па, бұрыс па, біз жарнамадан кейін, иә, дәрігерден сұрап көрсек, иә, сол кісі нақтырақ жауабын беретін шығар. Арнамыздан алыстамаңдар, бізде жарнама. Иә, құрметті көрермен, енді жаңа айтып жатырмыз ғой, баланың күтімі ананың күтімі деп. Бұл жалпы ұрпақтың, ұлттың ертең үшін қайталап айтылмайтын, мүлдем талдауға келмейтін, біздің барлығымыз білуіміз керек шартты дүниелер. Енді жаңағы ананың күтімі деп жатсыр, расында қазақ осындай деп бекер айтпайды, әйелдің қырық жаны бар дейді. Сондықтан енді ұрпақ дүниеге келді ме, бұл қуаныш, бұл бақыт. Енді бірақ күтімнің де күтімі бар. Иә, күтіну керек, адам өзін қалыпқа келтіру керек. Өйткені баланы дүниеге әкелгеннен кейін бұл ананың да әкенің де оның айналасындағы азаматтардың да жауапкершілігі. Баланың алдында бала бізге берілген аманат Алланың, иә. Енді десе де күтімге ат үсті қарап, денсаулығына дімкәс жабысып, дерт жабысып қазір қиналып жүрген бір біздің мейманымыз бар екен, қонағымыз Гүлнар ханым. Қош келдіңіз. Келіңіз Гүлнар Тоқтар дейді. Келе қойыңыз, төрлетіңіз. Гүлнар, біз жеті баланың анасы, алтын алқаның иегері. Солай ғой? Бірақ күтіне алмадым депсіз, иә? Оған қандай жағдайлар себеп болды? Күтіне алмағанда менде Алланың берген жеті перзенті бар. Барлығында бірдей күтіне алмадым деп айта алмаймын. Мысалы, мен алғашқы тұңғыш қызым мен екінші қызымда ата-енеммен бірге тұрдым. Сол екінші анам деп айта аламын. Енемнің арқасында. Сол жаңадан босанған баланы қалай күту, қалай бесікке бөлу, оны қалай шомылдыру, барлығын сол енемнен үйрене алдым. Ал менде қиындықтар болғаны, екі перзентімнен кейін біз үйде үлкен ұлмыз, төрт ұл. Төрт ұлдың үлкені менің отағасым. Сондықтан біз осы отағасым жұмысы Астанада болғандықтан, екі перзентімнен соң осы Астанаға мен де келдім. Көшіп келдім. Иә. Жолдасым қасында бірге болдым. Енді бір семья болайық деп екі қызыммен осында келдім. Ал үшінші перзентімді босанғанда болды мысалы. Біз пәтер жалдап тұрдық. Мысалы, ол кезде біз біле бермейміз. Астананы онша, ол пәтерде су тасымал болды. Іште ешқандай, мысалы, айтып атады условия деп, ондай болмады. Үшінші перзентім, өзім қалауыммен босандым. Екі перзенттен кейін кішкене аяққа тұрып алайық, үйден үлкеніміз, үйге кірсек дегенде бізде жоспарлар болды алдымызда. Артымыздағы іні қарындастарын күйімнің жетілдірек оқып атты біреуі. Біреуі енді осы Астанаға жұмысқа келіп жатты. Мысалы, күйімнің әпкесі Қайымбекем, ол да тұрмыста шықпан қасымызда болды мысалы. Солардың бәрі... Жағдайын жасадыңыз былайша айтқан кезде, иә? Бәрі жан-жақты біз көмектестік. Енді сол Астанаға келгенде, пәтерде болғанда сол условия жоқ болды. Үшінші қызымды өз қалауыммен көтердім. Соны босанар кезде, мысалы, сол пәтерде тұрдық. Жер үй, менің анам да, енем да сол Қызылорда облысында тұрады, 3000 километр. Мен өзім Қызылорда облысы Шиелі ауданының тумасымын, күйім, Жаңғырған өңірінің тумасы. Енем де үй шаруасынан келе алмады, өйткені ауылда білесіздер, мал бар, жан бар, атамның жағдайын жасау керек. Күтіне алмадыңыз, иә? Кейіннен сіздің денсаулығыңызға қандай да бір зияны болды ма? Осы үшінші қызымда мен жастығым болар, денсаулығыма немқұрайды қарағаным болар. Мен омырауымды күтпедім мысалы. Сосын
енем айтқан мысалы өсеттері мұздай су ұстауға болмайды, мысалы 40 күнге дейін. 40 күнге дейін. Қол тигізуге болмайды. Оны жастық бар, қызбалықпен ана тірлікке, мына тірлікке тұрып кете береміз, қонақ келсе тұрып кете береміз. Мысалы соның бәрі кейіннен мысалы тіске әсер етті. Суық су ұстаса оның екі түрлі себебі болып жатады. Тістер түсіп қалады дейді, және жаңадан өмірге келген нәресте тасбауыр суық болады дейді, кейін мейірімі жоқ болады дейді. Суық су ұстаған ана ол бәрі омырауға барады екен. Сол омырау арқылы салқын су мен суықтаған сүтті еміп өскен бала суық солай болды ма енді шынымен? Жоқ, менше бұл бір сенім сияқты тек. Ол қазақ халқы негізі ырым тыйымға жақын халық қой, көне заманнан келе жатқан. Жас келінді солай сондай сөздермен қазір енді пәтерлеріңіз бар ма? Қазір? Жоқ, қазіргі таңда біз өзіміз жеке жер үй жалдап отырмыз. Жалдап отырсыз. Үкіметтің кезегіне үй кезегінде тұрмыз. Как көп балалы ана ретінде. Қазір жақсы ма? Денсаулығыңыз жақсы ма? Қазір шүкір. Қазір денсаулығым жақсы. Үшінші балада ауырса, жеті бала бар еді, одан кейін төртеуі аман есен келді ғой дүниеге. Иә, үшінші балада ол енді мәлімет онша дұрыс емес. Мен үшінші балада менің денсаулығым болмаған, мысалы, мен бұрын көзілдірік кимейтінмін. Әр балада мысалы мен көз жанарым отыра бастады. Сосын ал төртінші қызымда мысалы енемді шақырдым. Төрт қыз, содан кейін бізде үш ұлымыз бар. Төртінші қызымда енем сол Қызылорда облысынан келіп, қасымда жатып, көмектесіп. Өйткені үшінші қызда қиналғандықтан жолдасым өтінді. Өз анасын шақырып, бізге көмектесуге. Өйткені ер адам сонша бала болғандықтан енді жұмыс істеу керек, ақша табу керек, пәтер ақы, балалардың жағдайын жасау керек. Өзіңіз қызмет етесіз бе? Мен қазіргі таңда жоқ, бала күтімімен үйдемін. Денсаулық жақсы, көз жақсы ғой әйтеуір. Көз жақсы, бірақ көз кішкене енді ауырғанмен, бірақ бала деген көз ауырғанда әсер еткені бар. Алты бала көзімнің ағымен қарасы дейді ғой. Енді мына біздің келіп отқан әжейлеріміз, аналарымыз келіп отыр. Біз жарайды деді, ананың денсаулығын айттық. Баланың денсаулығына тоқталайықшы. Дүниеге келді бала. Алғашқы 3 күні, 7 күні дейміз, жаңағы қал жасынан бөлек баланың ақидасы дейміз. Ол нәрсе қазір мүлдем ұмытылып кетті, ақидасын беру деген баланың. Баланы қалай күтуіміз керек? Баланы қайтып күтеміз апа? Баланың денсаулығы да анаға байланысты ғой. Алғашқы дәлгі қалжасының сорпасын ішіп, жақсы күтінген ананың сүт шығады. Сүтке тойған бала айтады ғой әлгі, ындыны жарыған деп. Сол бала сүтке тойған бала, тойған қозыдай болып, ұйықтап ұзға жарыған бала деп айтады. Томпиып ұйықтап атады. Сондықтан енді әлгі ең алғашқы күндерінде енелердің қайынсіңілісі абысындары жақсылап жас босанған келінді күтетіні сондықтан ғой. Әрі де ананың денсаулығы жақсы болсын. Жаңа да келер жас ұрпағымыздың денсаулығы жақсы болсын. Қала жағдайында қалай күтуіміз керек енді баланы апа? Енді ол қала... Ана ауылдан ата-енені бәрін жинап алатын бір бөлмелі пәтердің ішінде орын қалмай қалады өзім айналатын. Әкесі мен анасы болады. Не істеуіміз керек ол кезде? Қандай жағдай болса да күтіну керек. Күтінген ананың оны ертеде осы қолымызды жылы суға қана салғызатын, аяғымызға жылы шұлық жазы күні босатса да шұлық кигізіп қоятын, басымызға орамал тағатын біз, ол қалайда құлағыңа суық тиеді, тісің түсіп қалады деп айтатын. Соның барлығын кеудешеге челет кигізіп қоятын, төсіңе суық тимесін деп. Мен енді өзім ойлаймын, қазір мына әлгі жас келіншектерде көп төстің ауруы көп кездесіп жатыр. Сонда әлгі күтудің аздығы дейсіз. Апа, сіздердің кездеріңізде баланың ақидасын беретін бе еді? Ақидасын береді. Сіздерде ондай болды ма? Жас аналар енді біздің. Баланың ақидасын беру деген болды ма? Енді бұл кісілер үндемей отырғанына қараған кезде. Баланың ақидасын жаңағы дінде де айтады, қазақта да жеті күнде. Балаға жеті күн толады, сол кезде баланың ақидасын береді. Енді бұның жауапкершілігі өте үлкен. Ардақты ағайын, құрметті көрермен, бізді көріп отырсаң да. Иә апа, баланың ақидасын беру міндеттейміз, өйткені бұл өмірге келген сәбидің ең алғашқы құрбандығы. Оның жауапкершілігі өте үлкен. Оның жаңағы етін, малды сойып, бір малды етін жаңа үйге мейман шақыруға болады, немесе үлестіріп беруге болады. Және тағы бір керемет апа, ақиданы қыз балаға бір мал сояды екен, ер балаға екі мал сояды екен. Неге десеңіз, ер баланың ертең мүлік бөлуге қатысады, бұл отағасы деп осылай береді екен. Енді жалпы ақиданың тағы қандай басқа біз білмейтін сырлары бар осы қазіргі мынау жас қауым отырған аналар, әкелер осы. Мен айта кетейін, енді мен Алланың берген 10 баласын тудым. Әй бәрекелді. Әнекі енді осы неден перзентханадан шыққаннан кейін жағы менің енем болды, атам болды. Сол кезде енді бізді күту, ананы күту жағында
аяғымызға мәсі кигіздік, белімізге бір прасняны байлап қойдық. Орамалды бүйтіп тұр тарқыз қойды. Адамда жағы босанған әйелдің шілдетер деген болады. Сол шілдетер шықпаса, ол адам қалтырап тұрылдеп әйтеуір бір күні құлайды. Сондықтан жағы шілдетер шығу үшін ыстық сорпа, жағы тары көже, сондай жағдайларменен бізге күтім жасады. Енеміз. Бәрекелді апа, сіздерге жасалған күтім жастарға жұғысты болсын дейміз. Енді біздің мамандарға хабарласқан көрермен бар екен. Құлақ түрейік, жарай ма апа? Сіз енді студиядасыз ғой. Қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Есімім Әсел болады. Менің сұрағым, мен негізі әлі бір айдай болған жоқ, әлі босанғаныма. Бірақ та қазір бізде жолдасым екеуміздің арамызда көп түсінбестіктер болып жатыр. Білмеймін, кейде маған көмектеспейтін сияқты көрінеді. Өзім мен өзім қала беремін. Қай кезде осы депрессия дейді ғой, негізі сол болу керек шамасы. Қалай шығатынын, қашан шығатынды білмеймін. Шын айтсам, жалығып кеттім осы бір кезден. Жақсы. Рахмет. Иә, маман ретінде сіз жауап беретін шығарсыз енді. Жолдасымызбен арамызда бір түсініспеушіліктер болып жатыр дейді. Жаңа босанған әйелдің әрине бұндай жағдайы кездесіп тұрады. Барлығында дерлік деп айтуға болмайды. Өйткені кейбір әсіресе бірінші босанған әйел кісілерде болып тұрады. Өйткені олар алғашқы төсек қатынасы босанғаннан кейінгі қатынаспен бірдей. Депрессия қалай жеңеміз деп жатыр ғой енді. Енді ол кешеден бері бітпейді тақырып болып кетті, сіз айтып отырсыз. Ол әрине бағанағы өзінің біріншіден кішкене өзінің күйеуінің алдында ыңғайсыздануы мүмкін. Өйткені дене пішінінің өзгеруі, шаршаңқы келуі, содан ол күйеуіне дұрыс көңіл бөлмегендіктен ол кісі де мүмкін. Ол кісі өзін қалай ұстау керек? Психолог ретінде мүмкін сіз айтарсыз. Қалай ұстасын ол кісі? Енді жалпы депрессия деген депрессияға қандай бағытта адам ұшырайды? Адам өзіне сенімділігі төмен деген кезде ұшырап жатады, иә? Мысалы, самооценка дейді ғой. Самооценканың қазақшасы өзіне деген сенімділігі төмен деген жағдайда жаңдай өзін жалғыз сезініп қалғанда жалғыздықтан қорқудың қажеті жоқ. Ол кісі қазір мүмкін жолдасы ол кісінің жұмыста басқа бағыттармен баламен үйде жалғыз алған шығар. Біз өмірге жалғыз келіп жалғыз кетеміз. Жалғыздықты жалпы қабылдау керек. Қалай бар солайынан. Сол себепті бұл кісінің енді уақытша депрессияға кірмеген бұл кісі ешқандай да жаңағы сөзінің турасына қарағанда бұл өзін өзін байбалам салу дейді ғой, бір қазақта бір сөз бар ғой, алдын ала уже шақырып жатыр, келсең бері қарай маған депрессия деп. Бұл кісі әлі кірмеген, не істерін білмей жүрген адам. Сол себепті баласын бағып, таза ауаны жұтып, айналасымен сырласып, бір әдемі сырласу жаңағы қалай дейтін әңгіме дүкен. Адамның жанын тыныштандырады. Бұл кісінің ішкі жан дүниесі қазір енді бір қорқыныш үстінде тұр, ауырып тұр, не істерін білмей тұр. Жас босанған болып тұр ғой бірінші. Иә, сондықтан және мен мына қызымның сөзіне қосыла кетейін. Ол кісі еркін жүрген кезінде. Вот. Көрдіңіз бе? Еркін жүрген, енді балалы болды. Және үйде отырып қалды баламенен. Балалы болғаннан кейін өз емес, жалғыз өзіне күтім емес, енді балаға екі адамға күтім керек. Сондықтан жаңағы ананың енді шаршаңқырап жаңағы ашу шаң болып не істеу керек апай енді? Ау, не істеу керек дейді ғой? Сабыр сақтау керек қой. Өзі тіленіп сол нәрестені дүниеге әкелгеннен кейін біз анамыз. Біз сол 40 күнге шыдауымыз керек. Жақсы апа, рахмет. Иә, жаңағы көрерменімізге осы сәттен бір ләззат алыңыз деп айтқанымыз дұрыс шығар, иә? Дұрыс айтасыз. Аталған тақырыпты біз жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бұрын бірінші баламды босанғанда әрине онда енді үй жинайтын көмекшілер болған шығар, бірақ енді өзіңді өзің күтінуің керек. Ана босанғаннан кейін жағы жақсылап тұрып аурухананың ішінде, енді босанғаннан кейін жақсылап тұрып ішті байлайсың. Айткені енді қанша тоғыз айдан бері жүрген жағы терің кішкене созылады, соның бәрін жинап алу үшін тез арада, енді жалпақ тілмен айтқанда ғой барлығы, соның бәрін жаңағы тартып байлап жүресің біраз күндер. Енді қазір неше түрлі пойыздар бар, жаңағы неше түрлі нелер бар, соның бәрін алуға болады. Бірақ енді мен ол кезде жаңағы жай платок дейді сондай нелермен
сосын барып жаңағы енді ол бұрынғы заман деп айта алмаймын, әрине ол кезде де бәрі болды, бірақ енді мамамның жаңағы енемнің айтқандарын, телефоннан айтқандарын істеп жаңағы соның бәрін жасап жатқанмын. Енді гигиена барлық жерде болу керек әрине. Сен енді бірінші бала болсаңғаннан кейін білмейсің ғой көп нәрсені, біле бермейсің. Өзім жаңағы қалай айтсам болады, қобалжып деген сияқты соның бәрін білмей сұрап барлығынан сөйтіп жүрдім. Бірақ енді әрине күтімімді өте жақсы жасадым, сол себепті шығар қазіргі уақытта маған онша жаңағы денсаулығыма қиыншылық түсіп жатқан жоқ. Мен де өзім көріп жатам, бұрын жаңағы біз 6 айлық баланы зорға шетелге алып шықсақ бәріміз үфлеп жаңағы бәріміз, ал қазір 40-нан шықпай жатқан балалармен жүреді, шетелдік адамдар болсын, енді біздікілер де соған еліктеп жатыр. Самолеттің ішінде көрсең жаңағы аяғы кішкентай, әлі енді өзі зорға демалып жүрген баланы кішкентай, енді білмеймін ол жағын дұрыс деп есептемеймін, өйткені 40 күн бала үйде болу керек деп есептеймін. Және де барлық жаңағы бұрынғы өзіміздің ата бабамыздан келе жатқан барлық дәстүрлерді, дәстүр дейміз ғой енді, қағидаларды сақтану керек деп есептеймін. Иә, құрметті көрермен, енді біз ана мен баланың денсаулығы, олардың күтімі дейміз, 40 деген жас көп қой енді қазақта, иә, 40 деген санға қатыстыра, 7, 3 деген секілді 40 деген санға қатыстырып бізге келді дүние көп, өйткені қазақ бекерден бекер айтпайды, 40-нан шығару дейміз баланы, ана мен баланың күтімі дейміз. Енді осы тақырыпты бізбен бірге түгесіп талқылау үшін студиямызға жас ана деп айтайын ба, Маржан Арапбаева ханым келіп отыр. Қош келдіңіз Маржан ханым. Сіздің қуанышыңыздың куәсіміз жаңа енді, иә. Біздің үйдегі батыр ұлымыз бен сіздің қызыңыз бір күнде ауруханадан шықты, перзентханадан шықты. Бәрекелді. Кеше ғана болған секілді еді. 3 ай өтіп кетті мінекей. Ал енді әншілердің күтімі қалай өзі 40 күнде? Енді біз ел қатарлы кез келген келіншек секілді көптеген қазақтың ырымдарына, жаңағы бет бұрып дәстүрлеріне былай айтқанда үлкен кісілерді тыңдап, міндетті түрде әрине 40 күн әйел баласы баламен бірге үйде қалжаланып, терлеп, сорпаланып, былай айтқанда сүт қосылған шайды ішіп, терлеп, тепшіп күнде солай 40 күн бойы солай күтіндім. Маржан, қазір мынау Инстаграм деген бір сәнге айналды ғой, иә? Сол желіні қарап отырсаңыз, енді бәлкім сіздің әріптестеріңіз бар, ішінде тағы жаңағы бизнес лейдилер бар қазір, иә? Көбісі шет мемлекеттерде 40-нан шықпаған баланы алып жүреді. Иә, иә, иә. Тіпті 40-нан енді шыға салған балалармен де жүргендер бар мысалы. Ұшаққа отырып, демалысқа да кетіп жатады, көріп жатырмыз. Жоқ, мен ойымша ол дұрыс емес. Әрине бала былай ет жинап дегендей мойны қатайып, қазір міне құдайға шүкір 3 айдан асты, былай ұстағанға да ыңғайлы дегендей басын уже былай айтқанда дұрыс ұстайды, мойнын ұстайды ғой, мойнын ұстайды. Енді 4-5 ай кезінде былай баламен мүмкін бір жерге жаңағы сапар болсын, демалыс болсын, баруға болып жататын шығар мүмкіндік, дұрыс шығар. Енді ал әрине 2 айға дейін 3 айға дейін мен ойымша ол ешқайда шығармайды, ешқайда. Иммунитеті баланың қалай болса да, баланы ана сүтімен емізу деген мәселе қалай? Әрине ол ана сүтімен бірге барлық қажетті витаминдер, балаға керекті сүтпен бірге келеді ғой, анасының сүтімен бірге. Сондықтан да мүмкіндігінше әрине әйел баласы 2 жасқа дейін болсын, 3 жасқа дейін болсын емізу. Сіз өзіңіздің тәжірибеңізден айтыңызшы енді, ол сахнаға қашан шықтыңыз? 2 жас, 3 жас екені. Мен сахнаға енді көп отырған жоқпын. Жиналып қалғаныңызға қарағанда сіз сахнаға шығып кеткен сияқтысыз. Негізінде бұл дене бітімім, мен жаңағы генетикалық ата-анама ұқсағанмын. Былай семіріп, толып, не жесем де ондайға жоқпын, құдайға шүкір. Барлығын жемеймін, қамырды жемеймін, ет асып, жаңағы нанды да майға батырып дегендей. Жаңа психолог ханым айтып кетті ғой мұнда, мен ойлап жатырмын енді өзім сангвиникқа жататын шығармын деп. Депрессия жайлы, мен сонда депрессияға ұшырадым деп айта алмаймын, бірақ та кішкене жақын қалып қалған бір сәттерім,
ұшырауға жақындап қалған сәттерім болған секілді. Аман қалдыңыз ғой әйтеуір. Иә. Әрине, алдыңыз отыр ғой енді шүкір, иә. Иә, аман қалдыңыз. Сахнаға шықпағаннан жаңағы кішкене жұмыстан қалып қалдым ба? Соны айтыңызшы, сол сәттен қалай шығасыз? Жаңа бір көрерменіңіз хабарласты. Қалай болған жоқ, әрине, мен маған да қиын болды, көп деген келіншектер хабарласып жатыр ғой жаңа. Түңіліп кеттім өмірден деген айтып жатыр. Ол сәтте әрине қасында міндетті түрде жұбайы, жақындары көмектесу керек, жақсы қолдау көрсету керек, дұрыс жаңағы сөздер айтып дегендей. Міндетті түрде әрине психолог болмаса да қасындағы жақындағы жақын адамдары. Әсіресе ер кісінің жауапкершілігі өте жоғары, иә, осы тұста. Маржан ханым, енді мынау жаңа айтып жатырмыз, бөріктің намысы бір дейміз ғой енді. Сіздің үйдегі ағамыз қалай қолдады сізді? Баланы өзі көтеріп жүрді ма, тамақтандырды ма? Түнде тұрушы ма еді, иә, бала қарап жылаған кезде? Ол кісі жоқ, түнде тұрмайды. Тұрмайды. Шындығымызды айтайық. Мен айтам, осы ел жұрттың күйлері түнде тұрып жаңағы көмектесіп жатады. Сен неге көмектесесің? Елдің байын қарашы ана деп айтасыз ба енді? Сол кезде айтады, жаным ау, барлық жаны көмектесейін, қолдайын, бірақ енді түнде тұра алмаймын, өкінішке орай. Оның үстіне жаңағы кішкентай баланы ұстауға қорқады. Шомылдыруға да ондай еркіндіктер де бар енді, иә. Сондықтан енді бізді жазғыра бермеңіздер. Енді тағы бір мәселе бар. Тағы бір мәселе бар, құрметті ер азаматтар, аға, өзіңіз осы үнемі біздің шаңырақтың үнемі қонағысыз ғой. Алдымен сауалды сізге қояйыншы, аға. Мына сіздің бауырларыңыз бар, інілеріңіз, біздің замандастарымыз осы жұбайлары босанып жатқанда бірге кіреді екен босандыруға. Ал олар қалай енді, аға, сізге кіндігін кесіп жатады қазір. Оған қалай қарайсыз? Әріптестік дейді ғой енді. Енді қазір ол солай шығар енді. Біздің кезімізде ондай даже әңгіме болмайтын. Әңгіме болмайтын. Анау бала сәби дүниеге келгеннен кейін артынан хабарласып, иә, ұлды болдың, қызды болдың деп хабарлап сөйтіп ататын, шүйіншісін сұрап. Жуып атасыз ол кезде. Шүйіншісін сұрап келіп ататын. Сосын жаңағы осында бір тағы да бір сөздер болды. Ақидас, қалжа деген. Жарыс қазақ. Енді мен мынау Қостанай жағының азаматымын. Бізде ақидас деген ырым ондай жоқ. Иә. Сәби туған күні, сәби туды деп естігеннен кейін шілдехана деген береді. Шілдехана. Иә, жақын көрші достар жиналып жақын жерде ғана. Ол шілдехана деп атап өтеді жаңағы. Одан кейін ақидас деген жоқ. Ол жаңағы шілдехананы жаңағы сәбидің ата анасы, аталары жасайды. Ал енді қалжа дегенді, оны 40 күннен кейін ол сәбидің нағашыға жағы жасайды. Қызың анасы деп. Жаңағы малын да сойып. Баланы 40-нан шығарғаннан кейін ба? 40-ын шығарар мероприятиесінде сол жаңағы қалжа әкеледі. Малын да келеді, ішетін де келеді, сосын анау дорбаларын да келеді, үлестіретін жыртыстарын да келеді. Оны нағашыға атқарады. Өте дұрыс, иә. Жақсы. Ал енді сондай. Бізде қалай? Мен оған қарсымын. Неге дедіңіз? Ол анасы жаңаға баланы дүниеге әкелген күннен бастап қалжа ішу керек, сорпалану керек ол кісі. Ол кісі жаңағы өзінің энергиясына қарай ол қалжаны берсе береді. Қалжаны әкелетін кісі жаңа айтып отыр ғой, нағашы жұрты деп. Нағашы жұрты емес, кіндік апа, кіндік ата дегендер болады. Әуелі сол кісілер бірінші балам міне бүгін дүниеге келді, кіндік шешесі сізсіз деп мен мына қызға айтқаннан кейін бұл өзі әкеледі қалжасын. Апа, сіз қай жақтың тумасысыз? Қай жақтың тумасысыз? Мен Өскемен. Өскемен, көрдіңіз ба? Біздің мемлекетіміз үлкен, жеріміз үлкен. Сәйкесінше әр жердің өзінің салты бар. Салты әртүрлі, иә? Енді жаңа әріптесім айтып қалған ақидаға қатысты, иә, мысалы. Қазір біздің Инстаграм желісінде көп кісілер жазып жатыр, иә, ақида бермек түгілі мысалы. Үйге қонақтар көп келе береді, осы қонақ келмесе екен дейді 40 күнге дейін. Осыған қалай қарайсыздар? Өзің күтіне алмай жатқан ана мысалы, кішкентай бала. Ол дұрыс деп ойлаймын. Қашан келу керек үйге қонақ? 40-нан шығарарда жеңгеханаға дастархан жайып сонда келсе деген. Өйткені жаңадан босанып келген әйел 40 күнге дейін мысалы ауыр деген келісім. Ол ана үшін ауыр. 40 күнге дейін бала деп бұл жердің адам емес деді. Оның көзі де тұманданып тұрады. Ал 40-нан шыққан сәбидің көзінде бір от пайда болып жан жаққа назарын тоқтата бастайды. 40 күнге дейін ешкім келмеу керек қой сонда үйге, иә? Ешкім келмегенде жақын адамдары келеді, ол туған мысалы туған бауырлары, туған келіндері. Ал былай көпшілік менің жағдайымда солай болды мысалы. Ал Маржан, сіздің жағдайыңыз да қалай? Енді әншілер қауымы үнемі қонақты көп күтетін азаматтар ғой. Негізінде әрине бірінші хабарласып жаңағы келсек бола ма екен, құттықтап шығайын деп едік деп айтып жатады. Жақын құрбыларым келген күндер болды, туыс бауырлар. Бірақ жалпы мен ойымша әрине 40 күн мүмкіндік болса балаға да анаға да былай айтқанда
тыныштық беру керек. Тыныштық беру керек. Өз басым сондай тыныштық қалаймын, өз басым. Басқа келіншектер енді түрлі келіншектер болып жатады. Келіншектер күнде жанағы кеше ғана босанысы мен қонақ күтті былай баласын далаға алып шығып, мен сол кезде таң қаламын, қалайша бұл. Мен ойымша не болса да тыныштық та жеке бала мен ананы үйде ұстаған дұрыс дейсіз ғой, 40 күннің ішінде, иә? Бәрекелді. Иә, бізде жарнама, арнамыздан алыстамаңыз ағайын, жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Иә, құрметті көрермен, құрметті біздің сарапшылар, енді жаңа жарнаманың алдында айттық қой, сәл енді сылбырлау талдап қалдық. Ер адамдардың бірге кіруі дейді. Ағам айтты енді, ойбай, біздің кезде ой кірмек түгіл, ондай әңгіме болмайтын еді, ой болмайтын еді дейді. Енді сіздер мамандар не дейсіздер? Қазір енді жұбайлар кіріп жатады ғой, босануға, босандыруға дейді. Әрине, заман талабына сай қазіргі жағдайда серіктес босану қаланып отыр жастар арасында. Ол таяқтың екі ұшы бар демекші, бірі жақсы болса, екінші кері әсерін тигізіп отырады. Өйткені кірген адамдар медициналық қызмет, медициналық білімі жоқ болып кіреді. Ол бағанақ босанған әйел екеуі алдын ала мамандарға барып, кеңесін алып, дайындалып кірген абзал. Ал кейбір жағдайда ер азаматтарын алда жалда барлығы кірватыр, неге сен кірмеске деп атысты әйел кіргізіп жатқанды куәгер болған. Дейді ғой енді отырып алып ана. Әрине. Айгүлдің күйеуі көрді, сен ол кезде ол кісі ондайды көрмеген, қанды бөліністі көргенде әрине оның да мазасы кетіп кішкене айқай шуға салуы мүмкін болмаса, өзінің денсаулығына орай талып қалу көріністері болып жатады. Сондықтан мен ойлаймын, былай дейді, ер адамдар тіпті әйелінен алшақтап кетеді дейді ол. Әрине, кейбір бағанақ кері әсері сол. Кейбір әйелдердің сондай процесс болып жатқанын көріп, әйелдерінен алшақтап ұзарып кетеді. Бірақ сіздің осы сөзіңізден кейін көп деген ер азаматтар қазір әйеліме барып қолдау білдіремін деп отырған азаматтар қазір айнып қалды экранның сыртында. Бірақ жақсы жағдай бар бұның. Жақсы жағдай айта кетейік мұның. Мұндай баланы дүниеге әкелу әйелімнің қандай күш керегі, қандай әйелдің жанын түсінеді ғой, жанын түсінетін еркектер әрине қаттырақ жақсы көріп, психологиялық жағынан айтып жіберіңізші, осы жерде қосып, осы жерде қоса кететін болсам, психологиялық жағынан жаңа менің әріптесім өте жақсы айтты, бұл кісі ер азамат жалпы психологиялық тұрғыдан дайындалып дайын кіру керек, жаңағы серіктестікке кірер алдында дайын болмаса кіріп қажеті жоқ. Егер дайын болып кірсе, бұл жақсы жағынан қандай бір әсер болуы мүмкін? Ол жақсы жағынан жап жаңа ғана айтып кеттік, әйелінің жан дүниесін түсіну, әйел азаматының дүниеге, өмірге сәби алып келуінің қандай бір қиын жұмыс екенін көзбен көру және де бір қолдау факторлары. Оның үстіне мен көп жағдайда байқаймын, мынау бұл ер азаматтардың мынау балаға деген махаббатын арттырады, да? Себебі ер азаматтар көбінде мынау балаға мән бермей бір атүсті қарайды ғой, егер жұмыс басты болса оның үстіне, мысалы бала бір әйелдің шаруасы сияқты болып қалады үйде. Ал жаңағыны өз көзімен көріп, баланың дүниеге келуін көргеннен кейін серіктестікке кірген кезде мүмкін жауапкершілігі одан бетер арта түсуі мүмкін. Артып кетер дейсіз. Әбден мүмкін. Жақсы, енді міне аман есен серіктестік бар, басқасы бар, өмірге әкелдік баланы. Енді қалай күтеміз деген мәселеге келейік апа, иә? Жалпы мына біз айтып отырмыз ғой, енді қазіргі медицинаға жүгінеміз, басқаға жүгінеміз. Мынау қазақтың, алаштың аяулысы Мағжан Жұмабаевтың педагогика дейтін керемет еңбегі бар, иә? Мына алты алаштың баласы бас қосса төр мұғалімдікі дейді ғой енді. Мінекей осындай керемет анықтаманы айтып кеткен азамат. Сол кітаптың ішінде баланы шомылдыру дейтін арнайы бөлім бар екен, құрметті аналар. Мағжан атамыздың айтқаны адамзаттың абзалы. Мен сіздерге оқып берейін қысқа ғана. Былай дейді ол кісі. Жаңа туған баланы шомылдыратын судың жылылығы 3 айға дейін рюмер бойынша дейді. Рюмер деген есебі бойынша 29 градус. Үшінші айдан жыл аяғына дейін 28 градус. Екінші жылда 27 градус. Мұнан былайғы жылдары 26-25 градус болып, бала өскен сайын төмендей береді дейді. Ең төмен дегенде 22 градустан төмен болмау керек. Жаңа туған баланы су ішіне 5 минут, ай жарымдық баланы 8 минут ұстау керек. Бұдан артық ұстауға болмайды. Бала әлсіреп қалады депті. Енді осы тұрғыда өзіміз жаңа кішкентай болғаннан кейін кейде суға шомылдырып жатса біреулер айтады, ойбай, ұзағынан шомылдырып әйтпесе жаңа денесіндегі тері несі кетпейді. Біреулер айтады, ойбай, ұзақ шомылдырсаң өкпесіне су кіріп кетеді дейді. Қанша минут ұстау керек өз баланы? Енді біздің уағымызда енді жаңағы әлгі термометр де салғанымыз жоқ, шынтағымызды суға малып, сол шынтағымызға жайлы болса шомылдыратын тұғымыз. Және де ең бірінші әлгі ең бірінші баланы шілде суы дейді. Шілде суға таза күміс салып, бірінші күні
бірінші күні таза күміс салып шомылдырған ертеде. Ол ертедегі өзі қазақтар оның күмістің әлгі әртүрлі микробтарды өлтіретін қасиеттерін білгендіктен. Со балланың әлгі шындығы өссін деп суға шомылдырып, сосын шілде суын бір кішкене ғана бөлік қойып, банкеге құйып қойып, әлгі қызарған жеріне 40-ына дейін жағып отырған. Сонда ешқандай принцип қазір қолдыран... қайнаған суға түсіру керек. Кейбіреулер қайнамаған суға түсір деп жатады. Енді... Қайсы дұрыс? Қайнаған суға. Қайнаған суға. Қайнаған су болады ғой бәрі. Қайнаған суды салқындатып бар. Қайнаған суыңыздың күшейтеді. Иә. Қайнаған су. Түсіндіргендіз. Я екінші микробты жояды суды. Микробты жояды. Апамыздың да айтары бар екен, иә? Я осы бала күтімі жөнінде мен де айта кетейін. Мен 3 ұл, 3 қызым өзімде болып, қазір Құдайға шүкір 12 немерем бар. Бәрекелді. Иә, жаңағы айтып жатыр ғой, оны анасының құрсағынан шыққан баланың терісі мына жарық дүниеге келгеннен кейін ол соған қалыптастыру керек баланы. Сол үшін әуелі кіндігі түскеннен кейін баланы жаңа күміске түсіреді дейді ғой, күмісті салады, бірақ ішіне бізде, мен Ақтөбе жағынамын. Иә. Батыс Қазақстан. Аха. Дұзды суға түсіреді. Дұзды суға. Дұзды суға түсіріп, мұлдау қылып, ашқылау қылып түсіреді. Баланың терісі, мына өскен уақытта бір жері мысалға жара шықса да, или бір кесіп кетсе де, қандай затқа да төзімді, сонда тез жазылатын адам терісі. Енді ол дұзға түсіріп шыққаннан кейін баланы сармайды кәдімгі несінен дұзынан ажыратып, шыжғырып, сол таза сармайыққа мен сылайды. Қазақта айтады, қылауменен қар өседі, сылауменен бала өседі дейді. Сол баланы сылаумен жаңағыдай суға шомылдырып, жақсы апа, нақты айтайық, қанша күн ұйытмамен сылау керек баланы? 40 күн ұстау керек. 40 күн бойы сылау керек. Содан кейін 40-нан шығарады. 40-нан шығарғанда да жаңағыдай суға түсіріп, қазақтың өзінің ырымы шашын алады, тырнағын алады, міне азамат болды деген сөз. Қазақта айтады, қанша күн суға түсіріп алып жүрсе де, біз менің үлкен енем болды, тие берсін, енем айтатын еді. Ескеңдер де қойыңдар, баланы 40-нан шыққанша сүймеңдер, ол тазармайды дейді. 40-нан шыққанда бала азаматқа атағын алады, тазарады екен. Содан кейін сүйе беріңіздер дейді. Рахмет, түсінікті. Енді 40-нан шығаруға қатысты, иә? Мен әріптесім болса кетейін. Енді біреулер түсініп қалмасын, ылғи да суға түсіре береді екен баланы деп. Олай емес. Бір күні таза сумен жуындыру керек баланы. Екінші күні жаңағы тұзды суға жуғаннан кейін, түсіргеннен кейін баланың еті ағарады жаңағы. Көрдіңіз бе, чирайды. Сол кезде бір неше минуттан кейін білесіз, оны жаңағы әріптесім айтқандай, жаңағы сармайдың жаңағы... Қазір дәріханаларда арнайы майлар бар өзі балаларға арналған. Ал енді кейбір елдерде... Ой, болмайды, айналайын біздің кездерде. Кейбір елдерде болғанда мына өзіміздің қойдың құйрығы қайда? Сол құйрық май дегеніңіз баланың сіз сылаңыз. Жаңағы дұздан кейін түк жоқ майды жай етке жағып қойсаңыз май болып тұрады ғой. Баланың сондай құрғақ терісіне жаққандықтан болып. Түсіндік апа. Маржан ханым, сіз құйрық маймен шыладыңыз ба? Жоқ, мен арнайы жаңағы аптекалардан, дәріханалардан сатып алған маймен. Мен жаңағы бір қызық сәт болды, оқиға. Оқиға болғанда балам былай айтқанда жыламайды да, бірақ мазасызданып ұйықтамайды. Иә. Бала деген көбінесе ұйықтап тамағын ішіп алып ұйықтай беретін кезі ғой енді былай айтқанда. А бала деген ұйықтамайды, неге, қалай? Сосын қонаққа туған әпкем келеді, оның алдында айтып жүрген тікен деген болады. Yeah, yeah. Mm-hmm. Сен тікенін тексеріп көрдің, арқасын сипалап көрдің, арқасын былай қараймын, қайдағы тікен, тікен жоқ деймін да мен. Сосын деген әпкем қарап жаңағы жатқыз қойып ішіне, арқасын барлығын сипалаған кезде мынандай болады, бері кел деп мені шақырып алып көрсетті. Сол кезде мен таң қалдым. Көптеген аналарға бұны айта кету керек, мен ойымша бұл жақсы кеңес, бір жасап тұрып майлап. Бірінші балаңыздың кезінде ғой? Осы үшінші қызым. А оған дейін білмедіңіз ба? Оған дейін білмегенмін. Болған жоқ ондай өткені. Мазасызданбаған ғой алдында балалар. Енді бұл жағдайда мен өте таң қалдым. Содан кейін бала жаңа массаж қабылдағаннан кейін, сол тікенді былай айтқанда тазалап, майлап неғылғаннан кейін жақсы ұйықтайтын болды. Бұл тікенді майлап қана алуға болады. Неден пайда болады? Құрметті сарапшылар. Сол неден пайда болады? Мен маған да қызық болып тұр. Үлкен кісілер білетін шығар. Енді балалар, баламыз болғаннан кейін айтады біреулер, ай, үйде келіншеміз шаққан шығар дейді.
Я біреу сөйтіп жатады. Неден пайда болады? Істе шақпау керек дейді. Бұның арнай мамандары ғана білетін шығар, енді педиатр мамандар бізде бүгін келген жоқ студиямызға. Педиатр мамандар білетін шығар. Енді қырқынан шығару деген мәселеге келсек, жаңа апамыз айтып қалды. Кейбір жерлерде мысалы ұл балаларды 37-38 күнде шығарады екен, ал қыз балаларды 40-тан асқанда деп жатады. Ал енді қазір мынандай бір сәнге айналыпты. 2 аптадан кейін шығарып жіберу деген. 2 аптадан кейін. Күні түн санап келулер келсе, иә, қазір қолда бар екен. Қазақта бір кезінде қатыстық болғанда сөйткен екен. Бар, мен екінші оғымда солай болды. Өйткені қайын сіңілім ертеректе үйленетін болғандықтан осылай жағдай болды да, күні түнін санап 20 күнде біз 40-нан екінші баламды солай шығардық. Сосын біздің өзіміздің отбасымызда мынандай ырым бар, жаңағы ит көйлек бар ғой, әкесінікін баласына кигіздік, оны енем сақтап қойған, кәдімгідей қарап ашсам ішінде жаңағы не дейді, сүт тырнағы, шашы бәрі әкесінікі бар, енді 27 жыл сақталған, ол сарғайған, соны жаңағы жақсы бір ниетпен, ырыммен әкесінің жолын берсін, әкесі сияқты үлкен азамат болсын деп сөйтіп жидені кигіздік. Енді мен оны енемнен соны көріп, мен өзімнің балаларымдікінде сақтап қойдым. Енді жаңағы тырнағымен шашын өзіне бересіз ғой ертең. Иә, тырнағымен шашын жоғары жаққа қол тимейтін жерге сақтап қойдым. Енді ал жидені енді келешекте, болашақта Алла жазса, жаңағы немереме кигіземін деп баламның жидесін. Енді жақынынан шығару ит көйлек деп отырмыз ғой. Ит көйлектің өзінің кереметі жаңағы қазақ әуелден бастап оны тігіп әкелетін болған ғой негізіндегі шешелері. Тігісін сыртына қарап денесіне батпасын дейді. Және мынау 40-нан шығарғаннан кейін ит көйлек деп иттің мойнына тәттілерді байлап жіберетін болған. Оны балалар қуалап артынан тәттісін алатын болған. Жалпы ит көйлектің бұдан өзге де жақсы, енді бұл абстрактілі дүние ғой. Енді мынандай жаңағы бала жүйрік болсын дейді, бала жамандықтан ада болсын дейді, жеті қазынан бір деп ит көйлекті итке байлаймыз деп жатыр. Жалпы нақты балаға бұның қандай пайдасы бар тағы да? Ырым тиымнан бөлек. Балаға бұның пайдасы қазіргі кездерде міне баланы туа салғаннан кейін мына әкеледі дағы киімді кигізіп қояды, өзі тар, көріп отырсыз ғой, памперсін салады дағы балаға кигізіп тастайды, ол бала қозғалмайды. Ит көйлекті қайтеді, ана ырымды айтты да, қазақ ұзын кең болдырады. Ұзын деген сенің жасың ұзақта болсын, кең дегені сенің мына айналаңдағы адамдарың, сенің келешекке байлығың мол болсын дейді. Екінші, енді өзімізше болғанда аунағанда енді өзіңіз қарасаңыз тар киіммен қалай аунайсыз? Ана бала аяғы ашылмайды, ұзын жатқан көйлек, ал мына денесімен қалай дайлануға болады оған? Сондықтан ит көйлектің ең жақсы пайдасы осы. Ұзын сөздің қысқасы жамандықтан, бәле жаладан сақтайды ғой. Сақтайды. Жақсы, бәрекелді. Студиямыздағы әдемі әңгімемізді жарнамадан кейін жалғастырсақ қалай қарайсыздар? Бізде жарнама. Міне, ардақты ағайын, өздеріңіз көріп, тыңдап отырсыздар. Бағаналы бері біз ана мен бала күтіміне байланысты біраз әңгімені басын қозғадық, иә. Енді апа жаңа 40-нан шығару деп айтып жатырмыз, иә. Осы 40-нан шығару кезінде мына 40 қасық суды құятын кезде әртүрлі заттар салады енді ырымдап. Қандай затты салған дұрыс, қайсын салмаған дұрыс? Енді жаңа басында да айтып кеттік қой, ер бала болса оны 37-38 күнде шығара беруге болады екен. Неге? Сен үлкен жігіт боласың, оның дағы өз періштесі бары. Біз неге оны әлде айтамыз балаға? Туғана бесікті тербеп, әй-әй бөпім, әй бөпім деп айтқанның өзі баланың құлағына сіңісті болады. Көрдіңіз ба? Сол сияқты ұл баланы сөйтеді, қыз баланы жеңілтек болмасын. Бұның енді келешекке мінезі сондай бір ұшқалақ болмасын деп 42-43 күннен кейін шығарады. Ал енді 40-нан шығару дегенде жаңа айтып отырмыз, 40 қасық су. Онда біз енді ол кезде ата бабамыз, әжелеріміз, аналарымыз ырымшылғалықпыз ғой. Онда қайткенді осылай отырған аналар, әжелердің ішінде ана кісі де бәленпай немересі бар, бәленпай шөбересі бар, біледі ауылдағылар, көршілер. Сондықтан әр қайсына сіз 3 қасық су құйыңыз мынаған. Ол су қайнаған су, суыған су, екінші оның ішінде күміс сақталған су. Және күмісті айтып отырмыз. Алтынды сәнге тағады дейді, күмісті емге. Алтын салуға бола ма, болмай ма? Болады ғой, оны сәнге саласыз ғой енді, сән ғой ол енді. Ал күміс қайткен күнде сіздің өз қолыңызда жүрсе де, өзіңіздің денеңізде жүрсе де,
Мен сондықтан ол дәрілік, мысалы, қасиеті бар, емдік қасиеті бар. Ол салар күмісті күту керек па, қалайда? Жоқ, оны таза күміс болса, бір қайнатып ал. Таза күмісті қайнатып алыңыз да, қайтып сол екінші суға салып. Енді суды біз әкелгеннен кейін, ана әріптесіме мен берем, жолыңызды беріңіз, тілегіңізді айтыңыз. Менің немерем 40-нан шықай жатыр. Осы бір үш қасығын құятта жас ұзақ болсын, немесе бай болсын, немесе ден сау болсын деп, жаңағы отырған 40 қасықты мына ұсыған қыздар санап тұрады. Иә, иә. Апа, енді тыйын салуға бола ма, болмай ма жаңа? Тыйын салуға әсте болмайды. Тыйын дегеніңіз ол металдан жасалды, таза күміс емес, оның ішінде қоспа бар. Екінші ол көрінгеннің қалтасында, көрінген жерде жатады. Оны әкеп біз енді ана суға салып, баланы жуындыру деген болмайды ғой. Қалай? Біз үлестірмейміз ба ол тиынды? Қасықтан шығарғаннан кейін жаңа ырымдап үлестіруге болады. Иә. Үлестіруге. Және бірақ бала шомылдырмайды дейсіз ғой. Суға салып. Баланы жаңа шомылдырғаннан бөлек, сіз жаңа 40-нан шығарып алдық біз баланы. Иә. 40-нан шығарғаннан кейін біз енді шашу деп жаңағы тұрған тиынды былай шашуға болады. Иә, иә. Енді құрметті меймандар, жаңа енді жалпы азаматшалар жиналып отыр ғой, енді ер адамдар мына жақта тәлпәсте отырмыз, бірақ енді біреу айтар деген, бірақ айтылмай қалып отыр бір тақырып, иә. Дүниеге келді бала, ана жаңа күтімін айтып отырмыз, иә. Енді ана табиғи жолмен босанса жақсы ғой, барлық ана солай босанса ғажап қой, керемет қой. Десе де ота арқылы босанатын аналар бар. Ол кісілерге енді екі есе, үш есе ауыр ғой. Ол кісілердің күтімі туралы айтсаңыздар, ол кісілер қалай күтіну керек? Әрине, кесір тілігі дейміз, иә. Ота арқылы, яғни кесір тілігі арқылы босану, ол да адам ағзасына үлкен әсерін тигізеді, өйткені кесір тілігінің тілігін жазылып кетуін күтеді, болмаса одан асқынулар пайда болады, бағанағы жатырды тіккендегі тігісі дұрыс бітпесе, болмаса босанғаннан кейінгі әйел өзінің дені саулығына сәл аяушылықпен қарап көп қозғалмайды, содан кейін ол бағанағы не пайда болады, май жиналып содан ауырсыну пайда болады. Сол кездер негізі әйел азаматына кішкене ширақ болып, өз баласына өзі қарап, еңкейіп, төсегін жинап дегендей кішкене осындай физикалық жаттығулар жасап тұрса, ешқандай тез бітіп оңалу жақсы болады. Дәрігердің сөзін жалғастырып кетсе бола ма? Мен жеті баланың анасымын дедім. Менің тәжірибемде 6 перзентім табиғи жолмен дүниеге келді. Ал енді соңғы 7-ші перзентімде көз дәрігерлері, мысалы мен көз жанарым отырды дедім, осы миопия, соған байланысты көз дәрігерлері маған шешім қойды, екі таңдау қойды. Таразының бір басында мысалы көз жанарын сақтап қалу кесір тілігімен босану, бір жағында көз жанарға өте ауыр қауіп төніп тұр, бірақ табиғи жолмен босану. Сонда мен өзімнің жұбайым жан-жарыммен ақылдастым, жақын достарыммен, бауырлармен ақылдастым. Сонда сен ертең соқыр болып қалсаң, сенің 6 бала жаңа кім қарайды? Сен балаларың жетілдіру үшін денсаулық мықты болу дегендіктен, сондай қатты көп түрлі жағдай маған сөздер айтқаннан кейін, сол сөздерге мен келісіп, 7-ші баламды ең соңғы сәтте кесір тілігіне көндім. Сонда байқаған кесір тілігімен босанған аналарды осы уақытқа дейін түсінбей жүргем. Өте қиын екен. Бірақ соған дейін де әйелдер консультациясына барғанда кесір тілігімен босанған әйелдердің маған айтқан қорқынышты әңгімелерінен мен табиғи жолмен босанғым келіп жүрген. Олар айтады, сіз босанған уақытта сезбейсіз деді іш нәрсені, бірақ содан кейін басталады деді. Мысалы жансыздандыру уколын салады, сонда 20 минутта бітеді ол ота. Бірақ содан кейін қан қысымы көтеріледі, жаңағы ота жасалған жерге күтім қажет, обработка жасау керек, 10 күннен кейін мысалы жібін алдыру керек, балаға да дұрыс қарай алмайды. Мысалы мен кейбір құрбыларымда ота жасалғаннан кейін сүт шықпай қалды, ол енді жатыр мен омырау бір біріне байланысты ғой. Осын табиғи жолмен босанбағандықтан әйелдің организмі енді өте күрделі ғой, анау сол сүт шықпай қалу жағдайлар өте жиі кездесті. Мүмкін болса табиғи жолмен сіңлілеріме, келіндеріме айтарым, денсаулығы жақсы болса, іштегі баланың денсаулығы жақсы болып тұрса, лажы болса, Алланың бізге берген сыйы табиғи жолмен перзентті дүниеге әкелсе деп тілер едім. Біздің аналарымызға бір жақсы жаңалық болып жатыр елімізде, ол мынау денсаулық сақтау министрлігінің бастамасымен әрбір жүкті болған анаға 450 мың теңгенің көлемінде көмек берілетін болды. Иә, мемлекеттің тарапынан бір реттік көмек, ол аналардың өзін өзі күтуіне, жаңағы жатырға біткен баланы күтуіне арналған көмек. Бірақ енді білесіздер ғой, бәріміз қазақпыз дейміз, бәріміздің басымызда несие бар деген сияқты, иә. Ертең оны ол ақшаны алып несиеге
жабуға, болмаса үйге бір қандай да бір зат алуға пайдаланатын аналарымызда кездесіп қалады ау деген бір қорқыныш бар бізде, қауіп бар. Бұл бөлінген қаржы қайда жұмсалу керек, айтыңызшы? Өкімет тарапынан керемет көмек болып жатыр қазіргі таңда 12 жүктілікке 12 аптаға дейінгі тұрған әйелдерге қаржылай көмек. Әрине болашақ ана ол ұрпақтың анасы, өзінен шыққан ұрпақтың денсаулығын ойлаған ана әрине өзіне жұмсаған тез. Бағанағы дәрумендер, витаминді дәрумендер, фолиевая кислота деп айтамыз, болмаса анемия. Оның бәрі тегін берілмей ма негізі? Әлде қосымша сатып алатын тағы да қосымша, дәрумендер бар ма? Қосымша әрине қазіргі тегін берілетін де дәрілер бар. Дегенмен бағанағы шаш күтіміне байланысты, өзінің денсаулығына байланысты көп аналар қазіргі жағдайда жүктілікті жоспарламайды. Бірден тұрмысқа шығып, бірден көтеріп, өзінің денсаулығы салғырт болып, кішкене әлсіздеу болып, анемия төменгі дәрежелімен көтереді. Болмаса жүрек қан тамыр аурулары пайда болады. Сол кезде дәрігерлерге қаралмайсыз ба, мынандай диагностикалық тексеруден өтпейсіз ба деген әйелдерде қаржым жоқ, кішкене қысылып тұрмын деген әйелдерде болады. Осының барлығына көмек тиісіз ғой енді. Сол әйелге көмек болу тиіс деп ойлаймын. Адам болашағына өзіне жұмсаса екен деп. Расымен де, енді болашақта ана боламын дейтіндерге үлкен көмек мемлекеттің жасап жатқан, бұл үшін қолда соғып қоюға болады құрметті көрермен арасында. Өйткені қай мемлекеттер жасалып жатыр мұндай дүние? Бұл біздің елдің жас аналарға, келешекке, ұрпаққа деген дүниесі. Бұл да мүмкін бойдақтарға да бір сабақ болып қалар, үйленіңдер мемлекет толықтай. Ол енді өз қамқорлығын алып жатыр. Мына біздің құлағымызда отқан режиссерларымыз да Олнұр Қасымбекова ханымды айтып жатыр, ол міне бойдақтарға жақсы болды деп. Расымен де Олнұр Қасымсейітова ханым, енді мына нәрсеге келейікші. Жақсы, бала дүниеге келді, өсірдік, жеткізді, енді 40 күннен асырдық, енді бесікке салу деген дүние бар 40-нан шығару кезінде. Осы дүниеге тоқталайықшы, апайлар, құрметті ағалар, енді бесікке салу қажет пе жоқ па деген нәрсе бірінші талқыланып жатыр. Екінші, қазір мынау заманауи аналарға бір керемет дүние пайда болыпты, смарт бесік дейді. Ананы қосып қояды, ана өзі шайқап тұрады, астында топ әнді қойып қоясыз, керемет отырады, ана өзімен өзі, бала өзімен өзі рахат. Ана шүмек салып жатқан, оның артына жаңағы баланың кішілерін жинап жатқан аналарды көрмейтін болып бара жатырмыз күнінде. Бұған қалай қарайсыздар? Жаңа енді баланың бесіктің керемет жағдайын айтамыз ғой, керемет бала түзу болады, басқа болады, бірақ та салмайды жас аналар. Бала тәрбиесі дегенде осы мен енді осы бесік туралы неге айтылмай бара жатыр деп отыр едім. Бұрынғыда айтатын көзіңізден ұқтым ғой соны апа. Бесіктегі бала бес тілейді деп. Қазіргі осы енді бір он шақ жылдың бер жағында бесікке салмайды. Әлі свободный кормление, свободный пеленание деген шықты. Yeah, yeah. Бала деген беттей қозғалып баса ербең етіп, өзі шошынып, өзінің қолынан, өмір саяғынан өзі шошынып, оянып кетеді. Сондықтан әлгі баланы жақсылап құндақтап, біразға дейін, денесі қатқанша, содан кейін бесікке салу деген өте оныңына дәрігер ханым отыр, мына жас босанған Маржан қызымыз да отыр. Бұл кісілер қалай қарайды екен? Біз өзім мен келінім, бір келінім бар, бес немерем бар. Бесеуінде біз бесікпен тәрбиеледік. Бесіктен осы бесікке бөлей саласында тербетіп отырасың, іштеңе бала тумағандай, даже бір жан жағында іштеңе жоқ. Тап-таза болып, бала да таза, ана да таза. Сөйтіп негізі бесіктің функциясы ол уақытта қажет болған сияқты меніңше. Өйткені қазақ көшіп қонып жүрген ол түйенің үстіне мысалы бесікті баланы бесігімен салып қоясыз, бала құламайды, ешқайда жаңағы жылап қалмайды, түсіп қалмайды деген сияқты. Қазір енді мысалы медицина мамандары айтады, мына аяқ қолды бүйтіп қатырып қою дұрыс емес дейді. Бала еркін өсу керек, еркін жату керек. Сіз не дейсіз апа осыған? Ол бесікке бөлу керек баланы. Жаңағы ана кісі айтқандай, міне балаңызды бөлемесеңіз жаңағы еркін жатқан баланың сүйегі де қалай біз солай қисаяды. Аяқ қолы. Ол кәдімгі апа физиология емес па? Ол басынан біткен. Қайда ондай болмайды. Ол жас бала, ол былай да қисайып жатады, былай да қисаяды. Әттең біздің студиямызда педиатр мамандар жоқ. Сол педиатрларға айтатынымыз сол бесіктен Абайда, Құнанбайда, Махамбетте, Міржақыпта, Мағжанда өсті ғой айналып отырған. Мағжан, енді сіздің жағдайыңызда бесікке салу деген мәселе қалай шешілді? Мен шынымды айтсам, алғаш босанған кезде бірнеше 13-14 жыл бұрын
мен ойлайтынмын осы бесіктің ең ішіне қай жеті бар ең үлкен бала жату керек европаға жақын ел деп білмеймін ғой енді солай кішкене енді қазір енді уақыт өте келе кішкене ақыл көбірек жинадық дегендей мен ойымша әрине бесік деген ол өте дұрыс өте керекті салдыңыз ба осы соңғы босанған өкінішке орай жоқ салған жоқпын бірақ бесік болып жатса салып беретін адамдар болып қасымда көмектесіп не демеу көрсеткенде мен салар едім міндетті түрде барлық дәстүрімізді қайтарып жатырмыз ғой дұрыс айтасыз иә осы енді қыз ұзатуды басқа да бір әлгі әртүрлі тойлар жасап жатырмыз балаларға арнап енді неге біз осы бесікке салуды неге болса жаңартпаймыз жаңағы смарт бесіктер деген сол жаңарған түрі ғой енді жаңағы бесіктің көрдіңіз ба өзі тербетеді жоқ бәрібір ол бесікті әлгі әні бар өзі емізбейді басқа бәрін істейді басқасын бәрін істейді енді бізге хабарласқан көрермен бар екен ер азамат хабарласып тұр бізге қайырлы күн тыңдап тұрмыз ассалаумағалейкум жаңа тақырып бойынша мен әйелім босанған кезде бірінші бала әйел босанған кезде бірге тұрдық ата анамызбен екінші рет жүкті болғаннан кейін біз бөлек шықтық сол бөлек шыққаннан кейін мен жұбайыма көмектесіп оған демалуға мүмкіндік беріп бала қарауға мен де өз үлесімді қостым сондықтан тек қана бала бағуды әйелдің мойнына жүктеп қоюға болмайды деп ойлаймын ер кісі де өстіп бала тәрбиесіне белсенді атсалысу керек деп ойлаймын бәрекелді біз жігіттер өзі сондаймыз енді жауапкершілікті мойнына алған болып тұр ғой нағыз қол соғып қошеметтеп қоятын көрермен екенсіз біздің жігіттеріміздің бәрі сондай болса ғой деп енді бесік дедік қожаға енді бесіктен шығатын тағы бір дүние бар бесікте негізі функциясын айта келе жаңа былай дейді мынау анықтамасында бұл жаңа нәрестенің көп қозғалмай тыныш жатуы дәретіне былғанбауы дене мүшелерінің бір қалыпта өсіп жетілуі үшін өте қажет дейді және қазақ бекер айтпайды тәрбие тал бесіктен ел боламын десең бесігіңізде дейді бірақ енді бесікке жатқызғанмен шүмек дейтін нәрсе пайда болды қазір мына неше түрлі жөргектер бар жабысылады жапсырасылады бітті сонымен жүре береді сосын толғанда әйтеуір ауыстырып жатады біреудің көзі түсіп кетсе ай толыпты ғой дейді болды бұған қалай дейсіздер апалар қазір шүмектер де шығып жатыр кәдімгі пластмасса шүмек шүмек бірақ енді оның бәрінен де ана дайын жөргектерге пікіріңіз қалай керек ол дайын жөргекті мен өзім салғызғам жоқ онда расын айтайын ол енді ана өзі балаға бір зіл ауыр өзі өзімен өзі еркін қозғалуға да кедергі жасайтын шығар деп осы келін анда санда жолаушы жүргенде бірдеңеде әкеп қояды оны мен былай сырып тастап сол сонымен тәрбиеледік енді сол қазіргі кейінгі нәрестем 5 жаста бесік көрсе өзі біреудің үйінен бесік көрсе тербете бастайды ай бәрекелді сондай бесіктің өзі енді оның бөлу тәртібі де бар ғой оның жабдықтарын не кіндік шеше дайындап әкеледі не қыздың шешесі дайындап әкеледі содан кейін оны абысын ажындарын шақырып бесікке бөлегенде де бір салмақты көп жүгірмейтін сондай салиқалы әйелге бесікке салдыртады рахмет сонда да бесікке салған уақытта үндемей отыру керек жақсы рахмет апа енді бүгін ана мен бала күтіміне байланысты әдемі әңгіме өрбіткен сияқтымыз біраз мәлімет берген сияқтымыз енді біздің студиямызға ақыры қонақ болып келіп отыр екен Маржан ханымнан қонақ кәде сұрасақ дейміз қалай қарайсыздар қосыласыздар ма иә және қонақ кәденің алдында мен біздің редакциямызда иә мына арнайы дайындалған бір шай бар ағылшын шайы ньюби деп аталады иә сізге сыйға тартсам деймін жеті баланың анасы үйге барып балаларыңызбен шай ішсеңіз бәрекелді құрметті көрермен ендеше бүгінгі тақырыпты осымен тәмамдаймыз ертең сағат 14:25-те қайта жолыққанша дейміз иә ең бастысы шаңырағымыздан шаттық кетпесін ал Маржан ханым микрофоныңыз бар ма бар ғой ақ бұлттан ақ жауын төгіліп сен маған бақыт болып
жаңғырып тамшыдан.